Молла тобының тыңдармандары болса, жақынырақ отырыңыздар. Аңсар жеке шығармашылығын қолына алды. Жеке шығармашылықты негізі бастағаныма бір 2 жыл уақыт болып кетті. Негізі ең алғашқы мен Кайл Рухпен фит жасап шығардым. Өзім сольна бастаған кезімде. Қазір енді одан кейін біраз уақыт өтті. Кинода жүрдім, кішкене сериалдарда жүрдім. И содан бері енді өзімнің жеке шығармашылығымды бастадым. Аңсаттың қазір 3 әні бар. Оның ең соңғысы жорда ғана жарық көрді. Атауы «Дерт». Мен бар болғаны жақсы еткім келей. Екеуміз келсек те жанжал әне. Сен үшін не мақты болуым шарт. Өзге мүлде-мүлде ештеңе білінбей. «Дерт» енді атауы яшынменде кішкене ауырлау. Яғни енді ол былайша айтқанда, принципе адамдар оқыған кезде түсінікті. То есть дерт не нәрседен шығады деген кезде күйзелістен шығады ғой. Адам күйзеліске түседі, сосын барып сол дерт деген халге түседі. Сол туралы жалпы менің де өзімнің өмірімде бір сондай күйзеліс уақыты болды. Бұрын соңды ән және оған мәтін жазып көрмеген Аңсат сол бір жағдайдан кейін авторлық туындыларын шығара бастапты. Қандай оқиға болған үлкен интрига жасамай айта салайық. Жеке өміріме байланысты тікелей. Енді ол ұзақ уақыттық бір сезім, отношение солай болды. И содан кейінгі бір қарым-қатынастың бітуіне байланысты шыққанын. Айтпақшы, Moonlight тобының тағдыры не болып жатыр? Бойзбенд тарады ма? Ол ресми түрде тараған жоқ. Ол группа негізі әлі де бар. Бірақтан әркімнің өзінің жеке өмірлері басталып кетті, өздерінің жеке шығармашылықтары басталып кетті де, ол белгісіз бір уақытқа тоқтатылып қалды. Алдағы уақытта жігіттерден камбэк болып қалуы әбден мүмкін. Әзірге барлығы өз істерімен айналысуда, ара-қатынастары да жақсара түскен. Ешқандай байланыс үзілген жоқ. Керісінше, ол әліге дейін бізде жақсы, наоборот, бір басқа тұрғыларда уже ұлғайып жатыр ол негізінде. Себебі музыка жасалып жатқан кезде біз мысалға бір-бірімізге көп жерлерде көмектесіп, давай мен саған нан жасап берейін, мен қолымнан нау келеді деген сияқты сондай нәрселер бар арамызда. Аңсат енді жаңа демен оралды, бірақ оңаға соғып жатқан жоқ. Негізі топтан кейін жеке шығармашылық бастау өте қиын. Мен өзіме сондай бір ұзақ ойландым негізінде. Қалай болады екен? Себебі бәрібір бізді уже топпен көріп қалғаннан кейін, бізді топпен қабылдап қалғанда адамдар. Жеке шығармашылық бастаған кезде адамдар қабылдай алмайды мүлдем. Не ап, жалғыз өзі жүр деген сияқты уже ойлар келеді. Олай болса, неге жалғыз өзі жүр демей қолдап қойыңыздар. Сосын жаңа әнін де тыңдап бағасын беріңіздер. Мүмкін дерттес болып қаларсыздар. Көресіздер ғой.